Тарих Агай. Сәлем, достар. Бүгінгі тақырып арғын руынан шыққан алаш полициясының негізін қалаушылардың бірі, кейіннен оның басшысы Хамит Тоқтамысов туралы болады. Ендеше тезірек бастайық. Хамит 1890 жылы 14 қазанда Ресей империясының Омбы уезінде дүниеге келген. Капитан Хамиттің арғы аталарының бірі 1826-1828 жылдары Көкшетау сыртқы округының 3-ші аға сұлтаны болған Тоқтамыш Жанұзақов. Хамиттің әкесі Нығметал Сібір кадет корпусының түлегі болған. Әкесінің ізімен Хамит 1908 жылы Сібір кадет корпусын бітірді. Содан кейін ол Константин артиллерия мектебінде оқыды және 1909 жылдан бастап 8-ші Сібір атқыштар дивизиясында лейтенант болды. 1916 жылы ол Ресей империяторлық армиясының капитаны атағын алады. Хамит Тоқтамысов бірінші дүниежүзілік соғыстың ардагері болып, көп мадақтарға ие болған. Орыс революциясы жылдарында 1918 жылы Алаш автономиясы жарияланады. Жас автономия үкіметінің шақыруы бойынша капитан Тоқтамысов 1918-1919 жылдары аралығында Алаш автономиясының әскери бөлімінің меңгеруші қызметін атқарады. 1918 жылы тамызда 750 әскер мен 38 офицерден тұратын полк ұйымдастыру туралы есеп берді. 1919 жылы полковник шенін алады. Большевиктер Орталық Азияға келгеннен кейін және Алаш автономиясының күшінің жоғалуымен Хамит Қытайға қашады. Алайда шекарадан өту кезінде оны шекарашылар ұстап алып 1919 жылы желтоқсанда большевиктер атып өлтірді. Көкбетинск маңында жерленген. Кейбір деректерге сәйкес оның денесін жергілікті татарлар сатып алып, офицердің формасына құрметпен жерлеген екен. Хамиттің әйелі орыс қызы болды. Ол күйеуіне адал болып, онымен бірге көз жұмғысы келді. Оның өтініші қанағаттандырылды. Ол атылып, Хамитпен бірге жерленді. Ал ұрпақтары туралы ақпарат өкінішке қарай жоқ. Міне достар, бүгінгі тақырып осымен аяқтаймыз. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға жіберіңіздер. Себебі алаш тұлғалары туралы осындай азаматтарды барлығымыз білу керекпіз. Егер тағы да қызықты мақалалар оқыларыңыз келсе, ehistory.kz сайтына кіріңіздер, ашыңыздар, өте тамаша қызықты мақалаларды, тың деректерді таба аласыздар. Біз осымен тәмамдаймыз. Тарих Ағай.